Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін 37-ші сабақ есептер шығару. Құқықтар мен міндеттер. Бірінші есеп, өрнектер құрастыр, олардың мәнін тап. Балалар, бізде осындай көбейтінді түрінде есептер берілген екен, және осылардан өрнектер құрып, мәнін табуымыз қажет. Яғни 6 көбейту 7, қосу 5 көбейту 9 дедім. 6 көбейту 7 дегеніміз 42, қосу 5 көбейту 9, 45. Яғни мәні 87-ге тең. Келесі, 5 көбейту 9, қосу 9 көбейту 9. 5-ке 9-ды көбейтсек 45, 9-ға 9-ды көбейтсек 81. Яғни мәні 126. 126 болады екен. 9 көбейту 6 дегеніміз 54, азайту 30. Яғни мәні 24-ке тең болады. 8 көбейту 8, 64, азайту 20 болады. Мәні 44-ке тең екен. Келесі, екінші есеп, өзара байланысты бар сандар мен өрнектер құр. Яғни бізде мұнда үлгі ретінде берген екен. Көк ұяшықты көбейтеміз жасыл ұяшыққа, және де мына қызыл ұяшық ол өрнектің мәні болып табылады. Ал кеттік. Мысал ретінде 72 деген бар екен, яғни 8 көбейту 9 дейміз. 8 көбейту 9 мәні 72-ге тең. Келесі. 7 көбейту 9 мәні 63-ке тең. Келесі. 54, 81, 9 көбейту 9, мәні 81-ге тең. Және де 6 көбейту 9, мәні 54-ке тең. Келесі, 6 көбейту 6, мәні 36-ға тең екен. Келесі, 1 көбейту 0, мәні 0-ге тең. Және де, 8 көбейту 7, мәні 56-ға тең, деп жазып шығамыз. Және де енді бөлу ретінде жазуымыз қажет. Бірінші қызыл яшықтағы, одан кейін жасыл, және өрнектің мәні ол көк яшықтағылар болады екен. Енді бұл жерде 36 бөлу 6 мәні 6-ға тең, 54 бөлу 6 мәні 9-ға тең, 56 бөлу 8 мәні 7-ге тең. Келесі, 81 бөлі 9 мәні 9-ға тең, 63 бөлі 7 мәні 9-ға тең екен. Және де 72 бөлі 9 мәні 8-ге тең. Мінекі осылай шығарсақ болады екен. Осында өрнектер құрастырдық. Келесі үшінші есеп. Есептерге өрнек құр. Асханаға әр қайсы 3 литрден 9 банка шырын әкелінді. Оның 12 литрі жұмсалды. Қанша литр шырын қалды дейді. Яғни есептің қысқаша жазылуын жаздық. 3 литр 9 банкадан шырын әкелінді. Жұмсалды 12 литр шырын екен. Қанша литр шырын қалды бізге белгісіз. Шешуі. Шешуін былай жазамыз. 3 көбейту 9, азайтылған 12. Яғни 3-ке 9-ды көбейтсек 27, 27-ден 12-ні азайтсақ 15 болады екен. Яғни жауабы қалды 15 литр шырын деп жазасыздар. Келесі ән ұсқасы, демалыс үйінде 185 еркек адамдар демалды, ал бұл балаларға қарағанда 69-ы артық. Демалыс үйінде барлық қанша адам демалды дейді. Енді есептің қысқаша жазылуына келетін болсақ, яғни ересек адам бізде 185 екен, ол балаларға қарағанда 69-ы артық екен. Яғни, балалар бізде неше адам белгісіз, және де жалпы демалысқа келген адам санын білуіміз қажет. Бұл жерде 2 жақша қойылады, яғни 2 меңзер қоясыздар. Шешуі,
Бірінші 185-тен азайтам 69-ды. Сонда болады 116. Бұл балалар. Бі деп қойық, осынша балалар келген екен. Енді барлық қанша дейді? Ол дегеніміз, бетеміз 185-ке, қосамыз 116-ны. Сонда болады 301. Бұл жалпы демалысқа келген адам саны. Жауабы. Мына жаққа жазып қояйын. Жауабы. Барлығы 301 адам демалуға келді. Демалуға келді дейін. Бұл жауабы. Келесі бізде үшінші есептің бұл нұсқасы бала бақшаға 8 үлкен доп. Бұдан 6 есе артық кішкентай доп әкелінді. Бала бақшаға барлығы неше доп әкелінді? Яғни есептің қысқаша жазылуы үлкен доп 8 дана, кішкентай доп белгісіз 6 есе артық екен. Бұл жерде жауап сұрақ беріліп тұр. Кішкентай доп қанша және де барлығы қанша доп әкелінді дейді, яғни екі меңзер қоясыздар. Шешуі есе артық десе, яғни көбейтеміз балалар. 8-ді көбейтеміз 6-ға болады 48. Енді жалпы барлығы қанша доп алып келген санайтын болсақ, 8 қосу 48. Жауабы болады 56. Мына жерге кішкентай доп деп қойып. Жауабы барлығы 56 доп деп жазып қоямыз. Үшінші есептің В нұсқасы бала бақшаға 8 секіртпе әкелінді. Бұл допқа қарағанда 2 есе артық. Бала бақшаға қанша доп әкелінді дейді. Есептің қысқаша жазылуы секіртпе 8 дана, яғни бұл допқа қарағанда 2 есе артық екен. Яғни бізге сұрақ қойылған доп қанша дана әкелінгені, яғни есе артық болып тұр екен, яғни бұл жерде бөлеміз 8-ді, бөлеміз 2-ге. Сонда болады 4 дана ол доп екен. Доп деп жазып қойын, жауабы доп 4 дана деп жазамыз. Балалар есепті көшіргенде мұқият болып көшіріңіздер. Және де видеоны қараған кезде видеоны тоқтатып қойып көшіріп алмай, жалпы тақырыпты түсіну үшін видеоны толық қарап шыққандарыңыз абзал. Сонда ғана сіздер тақырыпты толық түсінген боласыздар. Келесі төртінші есеп теңдеулерді шеш. Яғни бізге бұл жерде күрделі теңдеулер берілген екен. Енді күрделі теңдеулерді жай теңдеуге айналдырамыз. Яғни 48 бөлу x-тен 66 азайту 60. Жай теңдеуге айналдырсақ 48 бөлу x, 66-нан 60-ты азайтсақ 6. x-тің мәнін табатын болсақ 48 бөлу 6. x-тен 8-ге. Орын-орына қоямыз. Бөлу 8-тен 66 азайту 60, яғни 6, 6 болады екен. Келесі, x бөлу 27-ні 3-ке бөлсек 9, тен 6 деп жазамыз. Міне жай теңдеуге айналды. Енді x-тің мәнін табу үшін 6 көбейту 9, x-тен 54 болады. Арғарай 54 бөлу, 27 бөлу 3, тен 6. 6 және 6 болады. Келесі. 68 азайту x-тен 45 болады. X-тің мәнін табу үшін 68-ден азайтамыз 45-ті. X-тен 23 болады екен. Енді 68-ден азайтамыз 23-ті. 9 көбейту 5. 45. 45 деп жазамыз. Келесі x азайту 40 тен 37.
Икстің мәнін табу үшін 37-ге қосамыз 40-ты. Икстен 77 болады екен. Яғни 77 азайту 8 көбейту 5-тен 37. 37 тен 37 деп жазамыз. Мінекей балалар теңдеулердің мәнін таптық. Келесі 5-ші есеп. Есептер құрастырып, оларды шығар. А нұсқасы екен. 1-ші есеп А нұсқаның. Яғни 1-ші тартпада 15 кітап, 2-ші тартпада белгісіз 3 есе кем дейді. Яғни шешуін табатын болсақ, 15-ті бөлеміз 3-ке. Сонда болады 5 дана. 5 кітап екен. Жауабы 2-ші тартпада 5 кітап деп жазамыз. Келесі, екіншісі, бірінші тартпада, екінші есеп, бірінші тартпада 15 кітап, екінші тартпада 3 кітапқа кем дейді, белгісіз 3 кітапқа кем. Яғни мынадан кем екен. Шешуі, кем деген жерде азайтамыз, 15-тен азайтамыз, 3-ті 12 болады. Жауабы, 2-ші тартпада 12 кітап деп жазамыз. Мына есептің толық жазылуы. Келесі, осы 5-ші есептің ән нұсқасы, яғни кері есептер құрастыр дейді. Яғни мінекі мен кері есептер деп жазып қойдым, бұл ән нұсқасы. 1-ші тартпада 15 кітап, 2-ші тартпада 5 кітап, барлығы неше кітап екен анықтаймыз. Шешуі, яғни 15-ке 5-ті қосамыз, сонда барлығы 20 кітап екен. Жауабы барлығы 20 кітап. Яғни балалар кері есепті әр неше түрлі тәсілмен шығара беруге болады. Яғни мен бір ғана тәсілін көрсеттім. Және де мына екінші есепке де бір тәсілін көрсетіп кетейін кері есептің. Мысал ретінде алайық. Екінші тартпада екінші тартпада 12 кітап деп алайық. 12 кітап. Және де бірінші тартпада белгісіз 3 кітапқа артық деп жазайық. 3 кітапқа артық екен. Және де шешуін жазатын болсақ, яғни 12-ге қосамыз 3-ті, сонда болады 15. Жауабы, яғни бірінші тартпада 15 кітап бар деп жазамыз. Яғни бұл кері есептің тағы да бір тәсілі болып саналады. Келесі 5-ші есептің Б нұсқасы есеп 2 амалмен шығатындай сұрағын өзгертеді. Яғни 1-ші тартпада 15 кітап, 2-ші тартпада белгісіз 3 есе кем дейді. Және де барлығы 2 тартпада қанша кітап бар екенін табуымыз қажет. Яғни 2 меңзер қоямыз. Жауабы, шешуі. 3 есе кем деген жерде бөлеміз. 15-ті бөлеміз 3-ке, яғни 5 шығады. Және де бұл 2-ші тартпада. Енді барлығы неше кітап дейді. 15 қосу 5 болады 20. Жауабы. Барлығы 20 кітап деп сұрағын өзгерттік. Яғни 2 сұрақ қойып тұр. 5-ші есептің бұл нұсқасының жаңағына 2-ші, 1-ші есептің 2-шісіне кері есеп құрап жатырмыз. Кері есеп емес, 2 амалмен шығатындай есеп жазып жатырмыз. Яғни
Бір тартпада 15 кітап, екінші тартпада белгісіз, үш кітапқа кем, және де барлығы екі тартпада қанша кітап бар екен анықтауымыз қажет. Шешуі, яғни 15-тен азайтамыз 3-ті. Сонда болады 12. Енді барлығы қанша кітап бар дейді. 15 қосу 12, болады 27. Жауабы, барлығы 27 кітап деп жазамыз. Бұл балалар 5-ші есептің Б нұсқасы. Яғни Б нұсқасы мына есеп, және де мына есеп. 5-ші есептің Б нұсқасы. Келесі 6-ші есеп, есептерді шығар. А нұсқасы. 4 жапсырма 32 теңге тұрады. 1 жапсырма қанша тұрады? Яғни жазамыз. 4 жапсырма 32 теңге тұрады. Теңге тұрады. Яғни 1 жапсырма, 1 жапсырма бізде белгісіз. 1 жапсырма қанша тұратын анықтауымыз қажет. Ол үшін 32-ні бөлеміз 4-ге. Мәні 8-ге тен. Жауабы. Яғни 1 жапсырма 8 теңге деп жазамыз. Келесі. 6-шы есептің ән нұсқасы. Оқушы 5 теңгеден 6 қалам. Яғни қалам 5 теңгеден 6 дана. Дәптер 6 теңгеден 4 дана екен. Сатып алды. Барлық сатып алынған зат қанша теңге тұрады? Барлығы қанша теңге деген сұрақ. Шешуі. Яғни 5 көбейту 6, қосу 6, көбейту 4 дейміз. 5-ге 6-ны көбейтсек 30, 6-ға 4-ті көбейтсек 24, мәні 54-ке тең. Жауабы. Барлығы 54 теңге деп жазасыздар. Келесі 7-ші есеп, яғни бұл жерде көбейтінділер берілген екен. 9-ды 9-ға көбейтсек 81 болады, 9-ды 8-ге көбейтсек 72, 7-ні 9-ға көбейтсек 63, 8-ді 9-ға көбейтсек 72, 8-ді 8-ге 64, 7-ні 8-ге 56, 7-ні 7-ге көбейтсек 49, 8-ді 7-ге көбейтсек 56, 9-ды 7-ге көбейтсек 63 шығады екен. Келесі 8-ші есеп, 2 көбейту 6, қосу 4, қосу 12. 2-ге 6-ны көбейтсек 12, 12-ні қосақ 24, 24-ке 4-ті қосақ бізде 28 шығады екен. 28 деп жазамыз. Келесі 6 көбейту 2, 12, 12-ге 12-ні қосақ 24, мәні 28 бірдей екен. 3-ке 8-ді көбейтсек 24, 24-ке 15-ті қосақ 39 болады. 7 көбейту 8, 56. 56-ға 7-ні қоссақ 63. 63-тен 11-ді азайтсақ 52 болады екен. 7-ге 9-ді көбейтсек 63. 63-тен 11-ді азайтсақ, бұл жерде де 52. 9-ға 7-ні көбейтсек 63, 63-тен 11-ді азайтсақ, және де 52 шығады. 4 көбейтілінген 8 бізде болады 32. 32-ге 28-ді қоссақ 60, 60-ға 4-ті қоссақ 64. 32, 32, 64 шығады. 32, 32, 64. Келесі 6-шы есеп, кесте бойынша өрнектер жаз дейді. Яғни 2-ні қандай санға 2-ні көбейткенде 14 шығады дейді. Яғни 7 көбейту 2, мәні 14-ке тең. 6 көбейту 3, мәні 18-ге тең.
3 көбейту 3 мәні 9-ға тең. 5 көбейту 4 мәні 20-ға тең. 4 көбейту 4 мәні 16 болады екен. 7 көбейту 3 мәні 21 болады екен. 8 көбейту 2 мәні 16-ға тең. Яғни 9 көбейту 1 мәні 9-ға тең. Және де 5 көбейту 1 мәні 5-ке тең. Келесі бөлінгіш, бөлгіш бөліндінің мәні дейді. Яғни 32-ні бөлеміз 4-ке, мәні 8-ге тең. 21-ді бөлеміз 3-ке, мәні 7-ге тең. 36 бөлі 4, мәні 9-ға тең. 27 бөлі 9, мәні 3-ке тең. 14 бөлі 2, мәні 7-ге тең. Келесі 15 бөлі 5, мәні 3-ке тең. 28 бөлі 7, мәні 4-ке тең. 16 бөлі 1, мәні 16-ға тең. 35 бөлі 1. Келесі 10-шы есеп, есептер құрастырып, оларды шығар. Яғни бізде саны 5 тана, құны 20 тенге, бағасы белгісіз. Теңгедек шешуі. Бағасын табу үшін құнын санға бөлеміз. Яғни 20-ны бөлеміз 5-ке. Сонда болады 4 тенге. Бұл дегеніміз бағасы 4 тенге деп жазасыздар. Келесі саны 5 тана. Саны 5 тана, құны 25 тенге. Яғни бағасы белгісіз тенге деп жазамыз. Шешуі, бағасын табу үшін құнын санға бөлеміз. Яғни 25-ті бөлеміз 5-ке. Болады 5. Жауабы, бағасы 5 тенге деп жазасыздар. Келесі, саны 5 тана, құны 30 тенге. Құны 30 тенге. Бағасы белгісіз. Шешуі 30 бөлі 5, 6-ға тен. Яғни жауабы бағасы 6 тенге деп жазамыз. Келесі. Бізде саны 5 дана, құны 40 тенге, бағасы белгісіз. Белгісіз тенге. Шешуі. Яғни 40-ты бөлеміз 5-ке, сонда бізде бағасы шығады екен. Жауабы бағасы 8 тенге деп жазамыз. Келесі 11-ші есеп, сен інің екеуің саябаққа баруға жиналдыңдар. Анаң сендерге 1000 теңге берді. Сендер аттракционға, киноға баруды және тәтті тағам сатып алуды жоспарладыңдар. Бағаларға қараңдар, ақшаны қалай жеткізуге болатынын есептеңдер. Яғни мүмкіндіктер нұсқасы бұл жерде өте көп. Және барлығы 1000 теңге, киноға 2 билет алған кезде 2 адамға 200 теңге шығады екен. Балмұздақ 2 дан алып жегенде, яғни 2 адамға 50 теңгеден 100 теңге болады. Батут 2 адамға 100 теңге шығады екен. Карусель 2 адамға 40 теңгеден 80 теңге шығады. Сосын 2 дан алып ішкен кезде 20 теңгеден 40 теңге шығады. Көңілді төбешік 80 теңгеден 2 адамға 160 теңге шығады екен. Яғни мынаның барлығын қоса отырып, бізде 680 теңге жұмсалады екен. Яғни 1000 теңгеден 680-ді азайтатын болсақ, 320 теңге және қалады екен. Қалады. 320 теңге қалталарында және де артық ақша қалады екен. Осымен бізде 37-ші сабақ аяқталды.
Егер менің беріп жатқан білімім, көмегім сіздерге тиіп жатса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Содан кейін балалар видеоны қарағанда бастан аяғына дейін қарасаңыздар, сіздерге тақырып түсінікті болады.